Береке мен бірлік, ел іші тату тірлік. Осындай ұстанымның арқасында қазақ елі 20 жыл ішінде талай белесті бағындырды. Қазір еліміздің әр түкпірінде ұлттық мәдени орталықтар құрылған. Достық деген бір шаңырақ астына шоғырланған бұл қоғамдық ұйымдар еліміздегі барлық мәселеге белсенді атсалысып келеді. Ал 1 мамыр халықтар бірлігі мерекесіне орай Қостанайда Кавказ халықтары шығармашылығының облыстық фестивалі өтті. Сахнада Әзірбайжан, армян және чешен халықтарының әні шырқалып, әсем ырғақты билер орындалуда. Бұл ұлыстардың бәрі сұсты да тәкәбір қаптауының перзенттері екені мәлім. Олар бүгінде ортақ отанымыз қазақ шаңырағының астында тату ғұмыр кешуде. Сондықтан да бір-бірін бөле жармай өнер фестивалін бірге өткізуді жөн санапты. Бізде 15 жыл ішінде көптеген ұлттық мейрамдар аталып келеді. Әйтсе де бүгінгідей Кавказ халықтарының біріккен фестивалі бірінші рет ұйымдастырылып отыр. Алғаш бастаманы Әзірбайжан орталығының жастар қанаты көтерді. Оларды аға буын өкілдері де қоштады. Фестивальға облыстың әр аумағынан 18 өнер ұжымы мен бірнеше жеке орындаушылар жиналды. Тіпті бір өнер ұжымы Өскемен қаласынан келіпті. Бүгінгі мереке тек ән бимен шектелген жоқ. Келушілер тау халықтарының ұлттық тағамдары толған дастарханынан дәм татты. Тұрмыстық бұйымдар мен қолөнер туындыларын тамашалады. Облыс аумағында 3741 Әзірбайжан тұрады. Біз өз жұмысымызда олардың бәрін қамтуға тырысамыз. Бүгінгідей шаралар біздің салт-дәстүрімізде, тұрмысымызда ұқсастық, жақындық көп екенін аңдатады. Бұл өз кезегінде Қазақстанды мекен еткен халықтардың татулығын, бірлігін арттыра түспек. Қостанайда 17 ұлттық орталық бар. Олардың әрқайсысы жыл бойы өтетін әртүрлі шаралардан шет қалмай белсене атсалысады. Ал бүгінгі мерекенің ұйымдастырушылары мұндай фестивальді алдағы жылы республикалық деңгейде өткізуді жоспарлап отыр. Дәуренбек Әбдібек, Ермек Мұхамедияров, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.